Ел үшін жанқиярлықпен көз жұмған әскери қызметкерлердің ерен ерлігі ел жадында ешқашан ұмытылмайды. Бүгін таңғы сағат 10-нан бастап еліміздің барлық мешіттерінде қызмет жолында қаза болғандарға Құран хатын бағышталып, дұға тілек жасалды. Тараз қаласында жүрген әріптесім Ұлағат Тарғын бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын тұр. Ендеше сөз кезегін берсек. Ұлағат, ақпаратпен бөліссең. Рахмет, Қайрат. Президентін ата-анасынан, бауыр еті баласынан айырған айтып келмейтін апат мұқым қазақ елін қаттығын жылтты. Бүгінгі аза тұту күні Жамбыл облысындағы жарылыс кезінде қаза тапқандарда еске алуға арналады. Дәл қазір біз Жамбыл облыстық Хибатулла Тарази атындағы орталық мешітте тұрмыз. Менің жанымда мешіттің наиб имамы Жалғасбай Жұбатқанов тұр. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Айтып өтсеңіз бір ауыз. Енді кеше облысымызда апат болған жерде жанкештен қайтыс болғандарды, оларды шахиттер деп атаса қателескен болмаймыз. Өйткені шахит дегеніміз ол шариғатымызда өзін, елін, жерін, дінін қорғап Алла жолында қайтыс болғандарды шахиттер деп айтады. Өйткені бұл кісілердің бәрі осы артымызда халық аман болсын, тыныш болсын, сол жерде айналаға зиян тиіп кетпесін деп өздерін шыбындай жан шүберекке тиіп сол жерде ерлерше қайтыс болды. Өйткені олар шахиттер жайлы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде де Құранда да көп деген аяттар келеді, оларға жәннаттың міндет екендігі айтылады. Мына пайғамбар Аллаһ тағала Құран-ы Кәрімде мына Бақара сүресінің 154-ші аятында шахиттерді, яғни Алла жолында қайтыс болғандарды өлді деп атамаңдар, олар тірі, бірақ олар оны сіздер сезбейсіңдер дейді. Және бір қызығы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзінің хадисінде жалпы өзінің пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзі өсиет етеді, жалпы мына шахит болып қайтыс болғандар енді көбінше ұрыста қайтыс болады, елін жерін қорғаймын деп қайтыс болады. Мысалы кешегі қайтыс болғандар енді қаныменен қайтыс болады ғой, сол кездерінде оны жерлеген кезінде жууға міндеттемейді. Мысалы әдетте жаназада жуып шығарады, олар жууға міндеттемейді. Қалай қайтыс болды, солай оларды жерлеу керек дейді. Өйткені олардың қаны ертең Аллах тағаланың алдында қиямет күні мистен де қайырлы дейді. Сол үшін де бұл кісілердің артындағыларына, Аллах тағала артында қалған бала шағаларына, ағайын туысқандарына Алла сабыр берсін. Олар баршамыздың қабырғамызды қайыстырған жағдай болды. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Көп рахмет ақпаратыңызға. Рахмет. Бүгін таңертеңгі сағат 10-нан бастап осындағы мешіттің имамдары да, бас имамы, наиб имамдары да жарылыстан қаза болғандарға Құран бағыштап дұға тілектерін жасады. Ата бабамыз қамшының сабындай қысқа ғана өмірде бір бірімізбен өте жақсы араласып, игі істер жасауда өсиет етіп қалдырды. Әскери қоймадағы жарылыстан опат болғандардың отбасыларына Тараз қаласының тұрғындары да көңіл айтып жатыр. Шындығын айтқанда бізде өзіміз Астана қаласынан осы Тараз қаласына келетқанда сол бір соғыстың жайты болған деп осы, мен әлі есімін жинай алмай жүрмін шын айтсам. Мына біреусі баласынан айырылды, біреусі жарынан айырылды, біреу әкесінен айырылып жатыр. Барлықтарыңызға сабырлық тілеймін. Алламды Алла тағалам мынау қазақ халқы сіздерді аман қылсын, бейбітшілік болсын, соны тілеймін. Қазаларыңызды арты той болсын. Қиын, өте қиын, бірақ енді не деймін, екінші ондай болмасын деп тілеймін. Кішкене ойласын жан жақты барлығы да. Әйтпесе небір алысты азаматтарымыз кетіп жатыр. Қайтыс болған кісілердің ағайын туысқандарына, барлығына өз немізден қатты қайғырып көңіл айтамыз. Жатқан жерлер жайлы болсын дейміз енді. Ол кісілерді біз үшін, ел үшін деп кетті. Бүгін әскери жарылыс кезінде қаза болғандарда жұрт болып еске алатын күн. Оларды ел болып еске алып, жұрт болып жоқтау айтатын қазалы күн. Бұл тек олардың отбасыларына ғана емес, мұқым қазақ еліне ауыр тиді. Алтай азаматтарымыз кетті. Артында боздап ата-анасы мен жұбайлары қалды. Айтып келмеген апат талайды егілтіп, есеңгіретіп тастады. Көз жұмған бейбіт елдің батырлары, отбасыларына біз де қайғырып көңіл айтамыз.
Қайрат, қазір мендегі ақпарат осындай болды. Тікелей эфирдеміз. Осы да эфир аяқталғаннан кейін түсірілім тобымызбен апат болған жерге, сол маңдағы жедел штаб орталығына барамыз. Кешкі сағат 19:00-де тікелей эфирде сол жерден ақпарат тарататын боламыз. Сөз өзіңде. Рахмет, ұлағат. Құрметті көрермен, үш күн бұрын Жамбыл облысына аттанған сол Жамбылдағы жай жапсармен бөлісіп жүрген әріптесім ұлағат арғын болатын.